Ғылым және жоғары білім министрі Саясат Нұрбек АҚШ-та Гарвард университеті өкілдерімен кездесті. Министр еліміздегі білім беру жүйесі мен алдағы басымдылықтар туралы айтып, байланысты тереңдету мақсатында жоғары оқу орындарымен серіктестік орнату ұсынылды. Бастамаға Гарвард университеті қызығушылық танытып, ынтымақтастықты Қазақстанда студенттер тағылымдамасынан бастау туралы пікір білдірді. Министрлік бұл бастаманы қолдады, сонымен қатар тараптар жоғары оқу орындарының өзара бірлескен жобаларын талқылады. Бұдан кейін Саясат Нұрбек IT-де оқитын қазақстандық студенттермен кездесті. Министр студенттерге жоғарғы білім саласында жүргізіп жатқан реформалар туралы айтып берді. Жас зерттеушілер мен ғалымдарды қолдау бойынша мемлекет қолға алып отырған шараларды ерекше атап өтті. Көптеген инсайттар алдық. Кәдімгідей жаңа Қазақстанның иісі сезіліп тұр. Өте күрделі мәселелер қозғалды. Құдай қаласа жастарымыз білім алып елге қайта салмай, осында топ 500 компанияларда тәжірибе жинап, елге оралатын болды, кемінде бір жыл жұмыс істеп. Осы кездесуде IT саласының маңыздылығы туралы айтып кетті, соған байланысты болашақта Қазақстанның IT саласы жағынан болашағы үлкен екеніне сенімдімін.